дегенimiz фашизмы шын мәнісінде тосынан Совет одағына барлық жағынан дайындалып, ең қатерлі дүние жүзінде өмір бақи болмаған соғысты бастады. Бірақ сол бұрынғы еліміздің бүкіл халықтарының Совет армиясының бір қолдан жең шығарып, бір мойнынан бас шығарып, ауыз біршілігі мықты бір неше ұлттың өкілдері бір адамның баласындай болды. Сол ынтымақтың арқасында соғысты бастаған неміс фашизмінің өз отанында ойран жасап жеңіске жетті. Сөз жоқ. Бұған бүгін Қазақстан еліміз, оның ішінде біздің ауданымыздың азаматтары өзінің тиісті үлестерін қосты. Бірінші соғыс күнінен бастап тотальный мобилизация басталғаннан 4641 адам отан соғысына аттанып, соның 200-ден 2000-ден астамы қайтып оралмады. Бұл шығын, бұл Жаңаорған ауданындағы әрбір отбасындан жаңдегі зардап шекпеген үй болмады. Кейбір үйлерде 4 адамнан 5 адамға дейін әскерге шақырылған азаматтар оралмай, олардың отандары башты жойылды, ойран болды. Тоқтар бабамыздың 5 баласы, Пысақ бабамыздың 5 баласы, сол сияқты көп деген азаматтардың әскерге шақырылған азаматтары оралмады. Ал енді соғысқа қатысқан азаматтардың барлығы мынау Вооруженный жандегі министерствіміздің қабылдауында әр отырысында өздерінің тиісті үлестерін қосты. Екі отан соғысының батырын айтпағанның өзінде біздің ауданымыздан шыққан отдельный дальнобойный особый командир ротының командирі капитан Тотаев автоколонаның батальон командирі капитан Халилаев, командир роты Қашқынов Оразбек, командир роты Мәдиев Үрзімат, тағысын тағы жолдастар отан соғысының басынан аяғына дейін ешқандай күшін, ілімін, жігерін аямады. Оның біразы аман есен елге оралды. Отан соғысынан оралған азаматтардың барлығы елімізді қалпына келтіру және жылшы шаруашылығының ауданның әлеуметтік экономикалығына түгел үлес қосқан, мекеме басқарған Байзақов Ерман, Байзақов Зұлғар, Мәдиев Үрзімар, Тотоев Тілеу, Қашқынов Оразбек, Үржігітов Әбен, тағы тағысы сияқты кісілер отан майданында ротаның командир взводты басқарса, елге оралғаннан кейін мекемені басқарды. Сөйтіп мына ауыл шаруашылығындағы халқына келтіруге үлес қосты. Міне осының барлығының ықпалы тиді. Сөйтіп отан соғысы жеңіспен аяқталды. Фашизм келмеске кетті. Ал қазірдің өзінде шын мәнісінде біздің арамыз өте сиреп бара жатыр. 1995 жылдың 1 январына 302 отан соғысына қатысқан ардагерлер бар еді. Қазір осы 1,5 жыл 2 жылдың көлемінде содан 146-сы қалды. Бұның ең соғысқа қатысқандардың ең жасы қазір 74-те. Бізде 94-95-те 2-3 ақсақал бар еді, дүние салды. Қазір 93-те бір ардагер бар. Так 87-де 4-5 ардагер бар. Осылардың барлығы ең болмағанда өзінің төсегінде жатып, осы егеменді еліміздің өз дәрежесінде өсіп өрнеу тілектес, өзінің семьясында оттың басында насихат, өзінің көрген ауыршылық қиыншылықтарының бәрін насихаттауда. Меніңше осылардың барлығы біздің егеменді еліміздің нығаюына қосып атқан үлесі деп санаймын. Ал енді айтайын деп тұрғаным, көптің тілеуі көл деген, жаңа осында аудандық комиссар айтты ғой, 60-шы жылға аман есен деп. Мінекей мына сендерге Алла шын мәнісінде үлкен ғұмыр берсін. Немере көрдіңіздер, енді шөбере көрдіңіздер. Мен әр қайсыңызды өзімнің басымдағыдай деп санаймын. Шын мәнісінде біз кеше қиыншылықта елге ораламыз,
семья құрамыз, немере шөбере өсіреміз деп ойлағанымыз жоқ. Алланың жазғаны шар, шүкіршілік тәуба, мынау қайтып оралғандардың ешқайсысында қазір ешқайсысында кемшілік көріп отырған жоқ. Бүкіл мемлекетіміз, ауданның ардагерлері, аудан әкімі, ауданның ардагерлеріне жасап атқан қамқорлығы ұшан теңіз. Біздің ешкімге міндетіміз жоқ. Дер кезінде өзіміздің адамгершілік, азаматтық борышымызды өтедік. Бізге беріліп атқан пенсияның ең төмені 7200. Ең төмені. Алды 17000. Ал енді еңбек істеп жүрген айлық алатын азаматтардың ешқайсынан кейін емес. Құдайға шүкір. Осы жасап атқан ел ағасы, облыстың, ауданның әкімдері, оның аппараттарына мен ұзақ ғұмыр тілеймін. Осы қамқорлықтары ұзағынан болсын. Ал сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңда аманшылық, мына немере шөберелеріңіздің қызықтарын көріп, рахаттана беріңіздер. Мына жарық дүниенің өмірінде ешқандай ешкімге жаңдығы қажетті жағдайға сіздер ұшырамаңыздар деп тілеймін. Аман сау болыңыздар. Рахмет. Келесі құттықтау сөз аудандағы шекарашылар комендатурасының бастығы Дүргенбаев Камал мырзаға беріледі. Уважаемые ветераны, от имени Пограничной службы Комитета национальной безопасности хочу поздравить всех с великим праздником, с Днем Победы, пожелать всем крепкого здоровья, всего самого наилучшего. И от нас, пограничников, спасибо вам за все. Қадірлі ағалар, енді мына ардагерлерді марапаттау үшін сөз аудан әкімі Нәжімәди Мұсабаевқа беріледі. Қадірлі ағалар, әкелер, мынау біздің қазір арамызда жүрген соғыс ардагерлерін қаншама құрметтеп марапаттасақ та, қолымыздан келген барлық жағдай жасасақ та ол артық емес. Мен сөзімде айттым, мынау Ұлы Отан соғысының ұлы мерекесінде Қасым Қайсенов деген ағамыз айтқан, біздің жүргендеріміздің бәрі ортада жүрген осы соғыстан оралған, тірі оралған ардагерлердің бәрі олжа өмірдің егерлері деп. Осы олжа өмірлеріңіз, ғұмырларыңыз ұзақ болсын. Енді бүгінгі мереке күні орамал тон емес жол деп, былтыр енді мерекелік юбилейный жыл болды жеңістің. Оған президенттің өзінің сый сипаты болды. Енді амандық болса 60 жылдық келер, онда да өзгерістер болар. Сондықтан аман жүріңіздер дей отырып, бүгін бір азды көпті сіздерге мынау жаңа мен айттым ғой, аудандағы 146 соғыс ардагерінің 38-і біздің қоныста тұрады деп. Сол ардагерлерге сый сияпат жасау болса дедіңіздер. Ахметов Ермағанбет. Марқабай. Қарашы, үйіне апарып береміз. Жұмаділдаев Оразбек.
Barma. İsmail'ım Abdes. Kaynazarım Şevel. Gelgen yok mu Kaynazar? Kulcanım Teşin. Kulcanım.